сұрасын аға. Президент жалпы әлеуметтік сала қызметкерлерінің жалақысын көтеру туралы жыл сайынғы жолдауларында айтып келе жатыр деуге болады. Мынау енді 20-шы жолдау екен. Бұл жолда 28%, 40% деген сөздер айтылды. Бірақ әр жолы осылай жалақыны көтеру мәселесі айтылғанымен жалпы осы әлеуметтік саладағы аз қамтылған бюджеттік қызметкерлердің тұрмыстары, өмір сапасы жақсарды ма? Біз мына халыққа бұл тәсілдердің өзін әділетті түрде жеткізуіміз керек. Қазір сіз айтып отырсыз, елбасы айтты деп. 25%, 40% деп. Ал ол қандай ақшамен төленеді? Кеше ғана біздің теңгеміз 40%-ға түсіп қалды. Теңгенің қазір көлемі көбейді. Сіздің жұртқа сол теңгенің құлдырағанына байланысты жоғалтқанын қайтарып та бере алмай отырсыз. 40%-ға сіздің алатын теңгеңіз құлдырады. Сізге 25% берем десе, соған қуанып отырсыз. Ары кеткенде 40% төлейміз дейміз. Ол да 40% деген әлгі 1,5 миллиондай зейнеткер болар. Олардың санында шамалы жалпы мемлекеттің мына теңгенің құлдырауына байланысты қаражатының бір аз қантайғаны бөлігі. Ол бірден екіден бүгінгі айтқан бюджет жөніндегі президенттің мәлімдемесі кешегі айтқанменен үйлеспейді. Осыдан біраз уақыт бұрын біздің бюджетке 40% ақша түспейді деп мәлімдемеді. Масимті қабылдап отыр. Бүгін айтып отыр, 20% біздің бюджетіміз азайды деп. Жалпы егер әділеттілікпенен айтатын болсақ, бұл қазіргі құрап отырған бюджеттің өзінде кәдімгідей дұрыс халықтың мүддесіне жауап беретіндей жасауға мүмкіндік бар. Өйткені мұнайдан түскен ақшаның өзінде біз бюджетке алып отырған жоқ болатынбыз. Оны апарып әлгі ұлттық қорға салып отырдық. Сол себептен де әрине ол әлгі бірінші қаңтардан бастап анау көтеріледі, мынау көтеріледі деген ол көтерілген емес. Ол жоғалтқанды қайтарып берудің бір тәсілі. Онда Серікболсын аға, біздің жаңа сайтымызға және WhatsApp арқылы да біршама сұрақтар келген екен. Сол сұрақтарды шетінен қоюға болады дегендерін мен өзім қойып шықсам, кейбір өйткені өзінің кішкене пікірлерін айтып кеткен екен. Сіз қысқаша жауап беріп отырсаңыз, иә? Ержан Ахметбек деген азамат жазыпты, Алматыдан дейді. Сәлемет болар Серікболсын аға. Осы жақында ақпарат құралдары КНР-ға Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы өнімдерін экспортқа шығару туралы келісім болды деп хабарлады. Ал соның шекарадан КНР-ға өтіп жатқанын көрмедік. Бұл сонда қарапайым халықтың қолындағы өнімдермен қатысы жоқ келісім бе дейді. Тері, жүн, ет, сүт өнімдері емес пе дейді. КНР деп тұрған Қытай болу керек. Қытай менен мемлекеттің шешімі арқылы да қарым-қатынас бар. Ал енді азаматтардың арасында да қарым-қатынас бар. Сауда-саттық жүріп жатыр дейсіз. 90-шы жылдары тіпті әлгі шекарадан ары-бері өту деген әлгі өзінің бір көршісіне барып келгендей болып жүретін. Сол сияқты қазірде аралас құралас сауда бар болар. Мен енді оған көріп тұрған, біліп тұрған бір мәселе жоқ. Аягөзден Мұрат Отарбай деген азамат жазыпты. Бұл жолдауында елбасымыз жалпы жақсы пікірлер айтты. Осы айтқан тапсырмаларын орындайтын өкімет әлсіз, атқара алмайтынын өзі де өткенде айтып өткен еді. Мен өзім өкіметтің отставкаға жіберетін болар деп күтіп едім. Баяғы жартас, сол жартас күйінде қалды. Сіз не айтасыз, Серікболсын ақсақал дейді. Ондай сұрақты маған қойғаннан гөрі Нұрсұлтанның өзіне қойған дұрыс болар. Бұл кісі енді пікірлері өте жақсы, бірақ осыны орындайтын, тапсырманы орындайтын өкімет әлсіз деген. Оны
Жалпы сиз калай ойлойсуз? Тек оо айтып отурган жок. Үкмөт элсиз болотун себеби үкмөттө халыкка кызмет иштейин деген ниет жок. Болсо да аз. Ал булай сыртынан карап отсам, алардын сөйлөгөн сөзүн тыңдасам, алардан мыкты эч ким жок. Жалпы баарын билип тур. Анан аркты да билип тур, теорияны да билип тур, саясатты да билип тур. Иштеп жаткан дурус жумуштары көрүнбөйт. Мына WhatsApp аркылуу келген бир суроо окуп берейин деп эдим сизге. Мейиржан деген азамат жазыпты. Сәлеметсиздерби, менин Серикболсун агага сурагым бар. Элимиз экономикалык ар тараптандыруу жүйөсүн убактында жүзөгө асыра алды ма? Осы иште элимиздин потенциалы кандай дейди? Экономиканы ар тараптандыруу тууралуу сурап отур. Экономиканын тарап-тарап менен өсүү деген ол экономиканын халыкка кандай керектиги бар, содон туу керек. Мисалы үчүн тамак өндүрүшү деген ол күндөлүктү керек. Жеңил өндүрүш деген күндөлүктү керек. Осунун баарын биз кулдуратып жибердик. Өз жана эл басынын өзү айтып, сону мына астыкты да көп өндүрүппүз, этти көп өндүрүппүз деп 94-нчү жылы жар салды. Энди сонун баарын жоголтуп алып кайтадан тараптандырып шешүүдүн өзү көптөгөн каржыга байланыштуу болуп отур. Менин оюмча осуну мына көптөгөн мамлекеттер жакшы шешкен. Әсіресе мен мына Жапониянын жетістіктерін жақсы зерттеген бір кезде. Оның жетістіктеріне жоба жасаған, модель жасаған. Ленчев деген орыстың қалымы болатын Америкада жүрген. Сол сияқты бізде қазір билікте мына макроэкономика деген бар. Соның көрсеткішінде бәрі жабылып, мынау былай болады, анау былай болады дейді. Соған сүйенеді. Ал микроэкономика дегенде жалпы ешкім жасап отырған жоқ. Ол бір, екіншіден жалпы ол жергілікті жердің өндірісімен шұғылдану үшін жергілікті жерге өзіне билік беру керек. Оны орысша самоуправление дейді. Сол самоуправлениені мына президент қолынан шығармай оларға бере алмай отыр. Сондықтан да сала-сала менен өсүү, өнүү деген өтө жакшы багыт болгон менен колумузга түшпөй жатыр. Тагы бир сурак койгон экен, сәлеметсиздерби, менин эсим Мурат дейт. Серикболсун ага, сизден сурайын дегеним, Казакстан бүгүндөн баштап дүйнөлүк саудо уюмуна толук кандуу мүшө болду. Энди осу мүшөлүккө байланыштуу болочагы белгисиз. Евразия одагына байланыштуу саудо экономикалык саясаты өзгөрө ме дейди? Өзгөрүү керек пе деп биз сәл өзгөртсек сұрақты. Осы сіздің әріптестеріңіз, кейбір журналистер кеше телевизорды қосып отырып қарады. Евразияға дегенде осы аузынан су ағып мақтайды. Мен жалпы мемлекет араларында қарым-қатынас болуын жақтайтын адам. Бірақ қоян қолтық бір одаққа кіру дегеннің өзі біздің ұлтымызды өсірудің орнына оны әлгі өшіруге дейін апарады. Коммунист болсаңыз сөйтіп ойлайсыз, иә? Мен коммунист болған. Бір кезде жаңағы жоспарлы экономика Мәскеуге бағынған. Мен коммунист болған, мен реалистпін. Ол коммунистердің жасап кеткен көптеген жақсылығы бар. Әрине, сіз жамандық жағын көп айтасыз. Мен ол әділеттілік жағын көп айтамын. Жалпы мына Евразия одағы туралы. Евразия одағын мақтап қостаған адамдар деп бүгінгі күні соның жемісін көріп отыр. Жеміс емес, соның қиындығын көріп отыр. Зардабын көріп отыр. Президент бүгін жолдауында Евразия одағы туралы мүлдем айтқан жоқ. Айтпаған дұрыс. Және оны жұрттар қолдап мақтап жатыр. Бұрынғы президенттің оппоненттері бұған қуанып жатыр. Президент айтқан жоқ, яғни Евразиялық одақтан бас тарту басталуы мүмкін дегендей сөздер айтып жатыр. Бұған қалай қарайсыз? Қасым. Мен оны аяғыда 94-нші жылы айтқанда Назарбаевқа өзім бірнеше хатта жолдадым, былай айтқан. Сіз мынау егемендікті алдық, өзіміздің
жагдайыбызды өзүбүз жасайтындай мүмкүндүк болуп отур деп бир нече рет айттыңыз. Осы теңгенин чыккандай эгемендик, башка жетисигимизде эгемендик дедиңиз. Энди осу жетисип, жакшылап жумуш иштеп отурганда сиз аны кайтадан одакка кирейк дегениңиз бул калай болот? Дурус болобу? Дурус болобу деп. Мына Нурсултан Назарбаевдин бир жакшы касиети осындай бир доо чыгатындай маселени алдына салып айтсаңыз оган дооласпайт. Сенин айтканың дурус дейт деп коя берет. А бирок өзү калай ойлойт, солай чечим кабылдайт. Жалпы бул кишинин сол Евразияга одакка Ресей менен Беларусьтин одагына киргенинин өзү үлкөн қателік. Ол кісі енді осы қателігін сезінді ме? Бүгінгі жолдауда айтпаған соң білесіз ба? Оны мен қайдан білемін, оны өзінен сұрау керек. Жалпы үлкен қателік болғаны тек қана үш мемлекеттің арасында емес, дүние жүзінде бұл қателіктің шарпу тиіп отыр. Өзіңізге белгілі кеңес одағын таратқан ақш басқа мемлекеттер бәрі бірге. Олар енді қайтадан Ресейдің біреуімен біріккеніне кәдімгідей көз салып, пышақтарын қайрап отыр. Ал осындай жағдайда, осындай геополитикалық жағдайда мен одақ құрам дегеннің өзі сауатсыздық. Ол әлгі мен мындамын, қайдасың, соғысуға керексің білмейді деп отырған. Күшін өзіңе қарсы қойып алу. Иә, кеуде соғу. Осыдан өзі уақытында қарасаңыз, мына Украинадағы жанжалдың өзі де осыған байланысты келді. Май айында, мысалы, Астанада қол қойылды, содан бастап ана Украинаның шығыс жағынан өрт басталды. Ал жаңа дүниежүзілік сауда ұйымына байланысты айтыңызшы. Қазір мен соған келе жатырмын. Ал енді Евразияның одағына болмаса да Ресейге санкция салынды. Осының барлық шарпуы бізге де тиіп отыр. Мына біздің теңгеміз Ресейдің рублінің артынан өсіп, баяғыда Назарбаев айтатын 5 штанов за Россию деп бегейді. А дүниежүзілік сауда одағы деген ол басқа деңгейдегі ұйым. Онда әлгі саяси жағына көп көңіл бөлінбейді. Ол конкуренция, мына бәсекелік жағына табарды қай жерде өндіріп, қайда өткізіп, соның сапасы арқылы пайда табуға байланысты. Оған да біз дайын емеспіз. Өкінішке орай, біздің өндіріп отырған табарларымыз далаға шығатындай көлемде емес. Ондай сапада емес. Сол себептен де әрине қазір кіріп жатырмыз. Таяу уақытта одан бізге бір жақсылық болады деп айту қиын. Түсінікті. Онда тағы да бір видеоға назар салып алсақ деп едім. Ол Нұрсұлтан Назарбаевтың осы кәсіпкерлерге қаратып айтқан сөзі ол да бір назар аударуға тұрарлық видео деп ойлаймыз. Соның бәрін жағдайды жасады мемлекет. Ауқатты болдыңыздар. Жақсы газеттердің бетіне шығып, миллиардер, миллионер болғандарыңызды көрсеттіңіздер. Құтты болсын барлығы. Бақытты болыңыздар. Ал енді мемлекеттің елдің алдында жауап беретін кездеріңде келді. Жекешендерудің жаңа легіне белсенді қатынасыңдар ақшаларыңмен. Қаржыны заңдастырып, ашық жұмыс істеңдер. Қуатты ел болу, бәсекеге қабілетті болу деген сөз. Сондықтан бар ақшаларыңды анау шетелдің ар жағында тыққыламай, ешкім тыққылатқызбайды, бәрібір көріп отырсыңдар ғой барлығын. Швейцарияда, барлық жерлерде де ОЕС-ға кіретін мемлекеттердің барлығы бір апта бұрын қаулы қабылданды. Барлық тетіктерді ашып тастайды. Барлығы белгілі болады. Тек қана Қазақстанда әкеген жарияланған ол өздеріңдік болады. Ешкім тиіспейді. Біз қорғаймыз, мемлекет қорғайды.
Назарбаевтин осу кәсіпкерлерге қаратып айтқан жекешелендіруге ақшаларыңды әкеп құйыңдар, өз елдеріңе инвестор болыңдар деген сөзіне байланысты. Сіз не айтасыз? Жаңа бір видеода кәсіпкерлер палатасының жетекшісі жоқ, шетелде ақша сақтап жатқан ешкім жоқ шығар деп солай айтты. Бұл жаңа тақырып емес, бұл баяғыдан келе жатқан әңгіме. Жалпы кәсіпкерлерді кәсіпкерлік жасаудың өзінде де президент көп көз жұмбалып жасады. Олардың алғашқы кезде қолына түскендері тегін түсті. Иә, капиталдың барлығы яғни. Мысалы, мен өз құлағыммен бірге жүргенде естіп жүрдім. Сол Нұрсұлтан Әбішұлы «Хватайте сколько можете» деген ұран тастап жүрді. Сонымен бәрін талан-таражы қып бөліп алды. Бірақ сол алғандарын шығарған да бар. Алғандарын бұлай дұрыстап пайдаланып, өнім жасай алмағандар да бар. Желге шашып жіберген дейсің ғой. Иә. Солар баяғы көтеріле бастағаннан бастап, тағы да президенттің указы шықты. О секретных счетах за рубежом. Олар тапқан ақшасын сонда тоғытып апарып. Иә. Осының барлығы басынан бастап дұрыс саясат жүрсе, әрине байыған адамдар да өзінің ақшасын осында ұстап, өзінің мемлекетіне сеніп, осында өндірісті көтеретін еді. Өкінішке орай, олардың өзін бетімен жіберіп, шет елдің мына мұнайдың иісі шықса жетік білетін инвесторларын біз шақырдық. Олар мына жерге әкеп 1 доллар салатын болса, кем дегенде 20 цент пайда табу керек. Ал енді бізге салып жатқан ақшаның 80% солардікі. Қайтадан қайтып алады. Ал оның түсімімен есептегенде олар жалпы салған ақшасынан 2-3 есе артық бізден әкетеді. Сол себептен де әрине шетелдің инвесторын шақырғанша өзіміздің байлардың өзі біздің өндіріске ақша салуы өте дұрыс мәселе. Бірақ оны дұрыс ұйымдастыру керек. Ал дұрыс ұйымдастырғанда президент қаражаттарыңды әкеліңдер, сендерді қорғаймыз, мемлекет қорғайды деген сөз айтты. Қасым оған қалай қарайсыз? Жалпы ол ақша егер күмәнді болса, көлеңкелі болса, егер ондай ақшалар, ол қаралмау керек пе, мемлекет қорғау керек пе, көз жұму керек пе? Қасым айналайын, бұл бірінші емес. 2000 жылы осы үкімет... Оған сенетін кәсіпкер бар ма? Сенем бе соған? Үкімет заңның жобасын жасап, біз жоғары мәжілісте қарап, амнистия деген қабылдаған. Одан кейін тағы бір амнистия. Иә, амнистия. Одан мүлік жөнінде амнистия жасады. Соның бәрінде оқып қарап отырған адамдар мына мемлекетке сенімсіз қарайды. Мұны айтуын айтты, бірақ мен осы дүние мүлкіммен келсем, 10% салығын аламыз да жанып кетеме деп ойлайды. Бірінші рет жоба берген уақытта мен депутат болып отырғанда 12% төлесін де не істесе соны істесін деген бап жазу керек деп. Ол кездегі министр жақсы қазақ жігіт еді. Ол дұрыс екен деп соны қабылдауға мойын бұрғанда оны алып тастады қол. Жалпы мұндай принцип дұрыс па? Жалпы сенім жоқ жұртта. Айналайын, сенің ана далада жатқан миллиард қаржыңды осында әкеп біздің өндіріске салам деуге сіздің сеніміңіз жоқ. Мәселе сонда жатыр. Ол сенім біздің күштік органдардан қорқудан ба, әлде экономиканың бір даму көрсеткіштерінен бір секемденуден бе, неден ол? Егер сенім жасайым десеңіз, алдыменен сол чиновниктер өздері әкелу керек ақшасын. Чиновниктердің бәрінде ақша бар дейсіз ғой сыртта. Бәрінде бар. Мен енді мынандай жерде айтуда орынсыз. Әйткенменен Нұрекенің өзіне қанша миллиардты жазып жүр жұрт. Анда бар, мында бар деп. Ол кісі де әкесін де салсын мына жерде. Міне мен осындай бір жиналып қалған екен, міне әкелдім де ауыл шаруашылығына салдым десін. Онда Серікболсын аға, осы енді мен сізге бір қиын жауап беріп отырғам жоқ. Мен әлгі сіздің сұрағыңызға қарата әділеттік жолдыз деп отырмын.
Eğer eri adamlar gözler akıp salsa, tıpta prezident atamaya koyak, sonu mağayındağılar. Tuskandağı deyse o, bağlıları. Evet, mağayındağılar. Serp Bosun ağa, şimdi osu joldaudı, əngmemizden kışkın ayağı jağına qara kelip qaldı, qortındılap aytsaq dep edim. Osu joldaudı, jalpı, sizge onağan dünya ne boldı? Onağan dünya boldı mı? Mına memleketti baskaru degen, ol şauk beli jatkan attı burasalı degen emes. Memleketti baskaru öte kürdelü mesele. Әрине, мындай жағдайда Елбасының жылына бір рет шығып, халықтың алдында сөйлеуінің өзі өте керек. Ол жаңа тек Қазақстанда ойлап шығарған емес, дүние жүзінде солай өзі. Корольдер де сөйлейді, премьерлер де сөйлейді, президенттер де сөйлейді. О жағынан мен қостайым дұрыс сөйлеуіне. Бірақ осындай сөздің өзі қазақша айтқанда алтын сақадай болу керек. Сақадай жақсы, әділетті орынды және істеуге халықтың бәрін жұмылдыратындай болу керек. Тек қана бәріміз бірігейік деген оран ол баяғыдан айтылып жүр. Баяғыда сол президенттің маңайында жүрген бір премьер айтатын. Премьерді сол әлгі бірлік болмаса тірлік деп қайта айтатын екен. Соны оңтүстікке барсам біздің бір жігіттер айтады, ой Терещенкенің бірлік болмаса тірлік болмайды деп жүргені, ұрлық болмаса тірлік болмайды деген сөз, біз соны солай түсінеміз деп. Онда тағы бір сауал, осы жолдауды, президенттің осы жолғы жолдауында, енді жолдаудың аты Қазақстан жаңа жаһандық нақты ахуалда өсім реформалар даму деп аталады. Осы жолдауында, биылғы жолдауында президенттің мына демократия туралы, сөз бостандығы туралы, азаматтық қоғам туралы, саяси жүйе туралы, сайлау туралы мүлдем сөз болған жоқ. Неге? Оның елбасына керегі жоқ. Жалпы жолдауда барлық салалар қамтылса керек еді ғой. Жоқ. Неге бұл жер тек әлеуметтік сала, жаңағы төленетін преференциялар сол туралы ғана айтып болды әңгіме? Президент халық не керек, қандай сөз айту керек екенін жақсы біледі. Ол бір. Екіншіден ондай ұғымдарды өзіне жамап, өзінің мүдесіне байланыстырып айтады. Ал енді өз мүдесінен саяси реформа жасау деген керек жоқ. Өзі патша, өзі монарх, өзі хан болып отырған адамға демократия не керек? Баяғыда сіздер институтта жүргенде оқыдыңыз ба, оқымадыңыз ба? Никола Макиавелли деген болған. Анау 15-ші ғасырда. Буржуазиялық теорияны жасаған. Цель оправдывает средства. Иә, вот соның теориясымен істейді бізді президент қазір. Бірақ ондай күту, халық тарапынан бәрі ондай күту бар ғой, мысалы. Президент мүмкін азаматтық қоғам туралы айтып қалатын шығар. Саяси жүйе туралы айтып қалатын шығар. Оны көптен бері айтпай жүр ғой, өзіңіз көріп жүрсіз. Көптен бері айтпай жүргені, ол кісінің басқару жүйесінде ондай тақырып жоқ. Одан ол кісі өзі қорқа ма, әлде мақсатты түрде айтпай ма? Жалпы, ең қорқақ басшы монарх болады деген бір қағида бар. Серік Босын аға, онда әңгімемізді қорытындылайық. Бүгінгі мына Нұрсұлтан Назарбаевтың жолдауына байланысты әңгімеде. Енді жалпы қандай қорытынды жасайсыз? Осы жолдау бір халықтың үмітін ақтай алды ма? Қарапайым халықтың. Бұл жолдау деген, сіз де кешіріңіз, президент те кешірсін деген құлағына тиғасы. Бұл сөз. Сөз. Ал ол сөзді іске асыру деген ол жұмыс. Ол жұмысты саяси, ғылыми түрде жақсылап жасайтын адамдар керек. Өкінішке орай, ондай, жаңа өзіңізде бір сұрақ арасында айттыңыз, ондай билік жоқ бізде. Сонда жүйе құру керек. Сонда бұл президенттің жасаған айтқан сөздерін бұлжытпай орындайтындай бір қоғамда билікте болу керек.
Ага, рахмет әңгімеңізге. Жақсы айналайын, бақытты болыңдар. Істеріңізге табыс тілейміз. Деніңіз сау болсын, ортамызда жүре беріңіз. Мына азаттықтың тыңдаушыларына айтатыным, менің біздің мына Алматыдағы азаматтардың барлығы да осы азаттықта жүрген. Ең бірінші халықты қолдауды міндетіне алған азаматтар. Екіншісі мүмкін билік болар, үшіншісі қан болар, сұлтан болар. Жақсы, рахмет. Жақсы, айналайын. Бүгін біз Азаттық Лайф хабарында президент жолдауы халықтың үмітін ақтай алды ма деген тақырыппен әңгіме өткіздік. Біздің бүгінгі әңгімемізге экономика ғылымдарының докторы, профессор, белгілі саясаткер Серікболсын аға әбділдин қатысты. Бізбен бірге болыңыздар. Азаттық Лайфты келесі апталарда алдағы сандарымызды көріп отырыңыздар.